Орамалды, хиджабты енді мектеп түгіл далада киіп жүруге тыйым салынайын деп жатыр. Тыныш тұрған бүркіттің бір жерін шықып үркіттіңдер, мұсылман бауырлар. Не пәттемесіңдер, честно, бар ғой. Өздеріңше ойладыңдар ана басқа ағымда жүргендер, Ой, хиджабты, ой, анау нелерді, никапты, анау мешоктардың бәрін тығамыз, нан бәрін жібереміз деп. Мектептен бастаймыз деп. Мен оны біліп тұрмын. Ар жағында қандай идеология тұрған. Бірақ ол really деген бар. Сендер соны түсінбейсіңдер да, бар ғой. Мен орамалға қарсылығым жоқ. Ол парыз. Балиғат жасқа келді ме? Біреуде балиғат 14-те, біреуде 15-те болар қызыңда, 17-те. 7 жастағы қызыңды зачем саған? Тұмшаландырып оны. Еще заучпен ерегістіңдер оны. Мектептегі директормен ерегісіп оны. Заң қабылдайды. Енді не то, что сені қызың, енді әйеліңе тыйым салынатын болады. Далада тағып жүре алмайтын болады. Тыныш қана жүру керек еді ғой. Соны ерегіспей бар ғой. Лайфхак айтайын ба? Прям сол орамалды тақ қызығын кеп баратыр ма? Банданка деген бар. Банданка бұрын хип-хоперлар киетін, ондай. Ұлы да, қызы да орамал сияқты. Тағып ал әдемі қылып, оған халықтың көзі үйренген. Спокойно тағып ал да жүре бер. Зато балаң бір ай сабақтан қалмайды, сентябрьді күтіп алып, Саған бәрібір сен бывший двоечник болуың мүмкін, Бірге бірді қосу білесің, катанецке келген кезде все дома болып отырасың. А балаңа ол керек. Өйткені қазір заман дамып баратыр қатты. Ертең конкуренция болады. Білімсіз балалар жүреді, раб болып, құл болып жүресіңдер. Болды. Білімді болу керек сенің балаң. Сенің балаң деген сенің діни бір-екі кітабың бес, сенің балаң бірінші нені білу керек, білесің? Математиканы жақсы білу керек. Білесің бе? Математиканы жақсы білу керек. Есепсіз ешқандай наука жоқ. Осыны жақсы білуің керексіңдер. Екінші, сендер дінді дәріптегілерің келе ме? Дінді насихаттағың келе ме? Сен ана қараш, өзіңді күшті мұсылманға көрсеткің келе ме? Қазір жақсы кино болып жатыр, Оян қазақ деген. Мен айтам сол кино, мына Оян қазақ деп Міржақып Дулатұлы айтса, мен бүйтетін. Оян қазақ, көзіңді аш мұсылман дейтін ем. Киноның астында бар ғой. Реально. Соған барыңдаршы хотя бы. Ерінсеңдер үйге барып Осман деген киноны қараңдар. Түріктердің. Түріктер өздері күшті болып жүрген жоқ, бірақ бұрын киносын қараңдаршы, бұрын қалай халифатты алды, қалай дәріптейді ана дінді бар ғой. Қандай киім киеді, нені харам, нені адал дейді. Соны қараңдаршы. Ешкім одан көзін алар емес. Сүйсіндіреді анау деген кәдімгідей. Вот солай әдемі тағып, әдемі келбетті болып жүруге болады ғой. Мұсылман бауырлар қандай болу керек? Әдемі болу. Көрікті мінезі деген ашық, жүзі деген прямо деген адам шошытпайтын жүзі болу керек та. Грамотный болу керек. А сендердікі ше?